Қазір ана Расулбай суды ашып жіберсе, барлықтарың су боласыңдар. Мен қазір шығамын. Аха. Ішім пысып кетті. Телевизор көрінбейді. Ондай болмайды. Атым Махамбет, мен мармелад әкелдім. Кәні, мармелад. Достар, шыға салайын ба? Шыға саласың ба? Шықсаң, бірақ ұтыласың. Сәлем, достар! Достар, біз бүгін 24 сағат ваннада деген видео түсіретін боламыз. Мына жаққа вкусняшкаларын алып алды балдарын и ойыншықтарын тоже алып алды. Олар машинамен ойнайды, балалар болған соң. Сонымен 24 сағат ваннада өткізетін болды. Ваннаны тазалап алдық бірінші. И білмеймін, вкусняшкаларды осы жақта жейміз дейді. Еще андай болсын, иә, балдар? Типа, челлендж сияқты болады да. Кім соңғы шығады деген сияқты ваннадан. Давай, давай. Иә? Мама, Расул айтсын. Расул? Әке, ашып берейін. А, ашпайды екен. Ашпай ақ қойсын, ұстап отыра берсін. Мама, давай. Мә, балалар, іштерің пысып кететін шығар, ішінде отыра беріп. Телефон көреміз. Ойнады, ойнады. Тем более сыймай жатсыңдар ғой мынаның ішіне. Ашына бола ма? Иә, ашсыңдар, сендердікі ғой. Аша аласыңдар ма? Асанамыз. Қандай вкусняшка екен? Анандай желе сияқты, жеп көреміз ба? Дәм көрейік. Давай. Айқош, сенде не? Мармелад. Достар, біз андай, негізі андай көп видео түсіреміз ғой, шорт видеолар ше, Муслим, Али деген сияқты. Еще андай қыздарға куроми заттар беріп, иә, не бұл? Қандай зат екен, білмеймін, непонятный бір зат. Давай. Бізде бұрында мынандай мектепте сататын еді. Сендер жақта мектепте сата ма, Муслим? Сатпай ма? Бұрын осындай бар еді, сәл үлкендеу болған еді. Рас па? Құлап жатыр ғой ішінде. Қайда сатып алдың? Магазиннен. Қалай болып жатыр ваннадағы 24 сағаттардың? Бұндай, бұндай мен жабық емес, әр түсі барын сатады. Ей, мынау жатып жатқан несі, Расулбай? Достар, уайымдамаңдар, ваннаның ішін бірінші жақсылап тазалап, сүртіп алғанбыз. Астына негізі полотенце төсеген едік, балалар алып тастады. Сосын полотенцесіз отыр енді. Только соны жеп отырасыңдар ма енді? Андай бар ғой. Менің атым Муслим, мен мандарин алып келдім деген сияқты. Менің атым Мұхаммед Али, мен не еді? Не алып келдім дейсің? Мармелад әкелдім. А? Мармеладты соқ әкелдім. А, мармелад әкелдім деп айтасың. Соқ әкелдім. Иә, дұрыс, дұрыс, дұрыс. Иә. Менің атым Расул, мен рифленый чипсы әкелдім деп. Айта аласың ба сен, Расул? Иә? Ева. Расул біле болса, я дейді ғой. Сөйлеп кетті ғой, иә? Я. Не ол? Аяқ киім ба, не? Мама, біз мынандай эксперимент жасаймыз. Қандай? Біз ғана бүйтіп істеп жатқан кезде айттық қой. Мармеладты алып, нанның ішіне қосып, холодильникке салып қоямыз деп. Сол кезде не болады ол? Желе бола ма? Мгм. Әлі иә. Білесің ба, Муслим, коланың ішіне Ментос салсаң, атылады ғой. Сондай эксперимент жасайық. Достар, бізде ваннада ішім пысып кетті менің осы ше, негізі бар емес па? Сендер іштерің пысқан жоқ па, а? Еніп жатқан қой менің. Қойшы. Мгм. На, онда өздерің отыра беріңдер, мен ішім пысып кетті, мен біраз уақыттан кейін келемін, жарай ма сендерге? Өздерің жеп отыра беріңдер. Бәрі 24 сағат отырасыңдар ғой әлі. Хорошо? Бокал қымбаш. Бокал? Бокал әкеліп беремін сендерге. Бізге жерге түсуге болмайды. Иә, жерге түсуге болмайды, ваннадан шығуға болмайды сендерге. Кім ваннадан шығады, сол ұтылады деген сөз. Иә? Ұтылмайсың ба? Сол үшін ваннадан шығып кетпе. Бокал беріп тұршы. Бокал, хорошо. Достар, мен балдарға мына жаққа пиала әкеліп қойдым, олар махи чайды ішеді. Қазір әкеліп берші деген еді. Муслим, андай видео түсіреміз ба? Менің атым Муслим, мен махи чай алып келдім деген ше. Давай, сөйтіп тұрсай да, тұрсай, тұр да, сөйтіп айта бер: «Менің атым Муслим», — деп ше. Менің атым Муслим. Тоқта, тоқта, басынан, басынан. Менің атым Муслим. Мен пакшай әкелдім. Вау! Шапалақ ұрамыз, шапалақ ұрамыз! Кәні, кәні, шапалақ ұрамыз! Менің атым Махаммед. Мен мармелад әкелдім. Кәні, мармелад! Ей, ол ч ч ғой ол. Кәні, сен мармеладың. Мен шоколад әкелдім. Менің атым Махаммед. Мен шоколад әкелдім. Мен ма мен макшай әкелдім. Мен Дұрыс. шоколад әкелдім. Шоколад әкелді. Расылбай, сен не алып келдің? Чупа чупс алып келді. Мама, М? біз сөйлеп тұрып ішейікші. Ашып берші. Қазір ашып беремін. Аликош, сен не ойнап жатсың? Ұрады. Мұратын ойнап жатсың ба? Мама, Ау. Ау. Ей, Али, жаман сөз айтпа, Аликош. Қазір біздің жерге аяғым тисе, ұтыламыз, иә? Иә, аяқтарын. Мама, тима. Тимеді. Аликош, сен қазір, если ваннадан шығатын болсаң ше, ештеңе жей алмай қаласың, чипсы, сок іше алмай қаласың. Достар, балдар маш чай ішіп алды. Мен андай ашып беріп жатқан кезде түсіре алмай қалдым да, поэтому осындай. Чипсы жейсіңдер ма енді? Қайти. А, жоқ, мынандай жейікші. Чипсы жесеңдерші. Тәтті қазір ғана жедіңдер ғой. Или болмаса өздерің біліңдер енді. Ащысын жейсіңдер ма? Ащысын жейсің ба? Ай, ашпа. Мама, Ал. я мынандай сәл дәуін аламын. Оның дәуі жоқ екен, сол үшін, сол үшін. Сонымен бәрін тастаған жоқсың ба? Қане? А, жоқ, өшіріп тастаған жоқ. Рахмет, ма. Не? Іштерің пысып кеткен шығар, иә. Телефон жоқ, телевизор жоқ. Ваннаның ішінде отырасыңдар. Тамақ жеп, бірақ. Че там? Маман көріп отырмын ғой. А, ойын көріп жатсыңдар ма? Достар, біз, короче, бұрын Қытайдан мынандай алғанбыз ғой. Мынандай жиналатын тазик та, бөпелер шомылдырғанға. Қазір идеально отырып қалды. Кән? Не болды, айтпашы? На. Мама, сен көбін ал десем, осыны алып отыр. Жеттің ба? Молодец. Айкош, сен Роблокс ойнамайсың, иә? Роблокс ойнамайсың, иә? Муслим, сен Роблокс ойнайсың, иә? Мен ойнаймын. А, анау Брейнрот. Сосын не? Тебе, Еще тебе. ішінде Майнкрафт бар. Сосын Планета лава. ана 99 түн. 99 ночь. Иә. Сосын тағы қандай бар еді? Өзінің скиндарың бар, иә? Еще еще сейчас соқ. Асқа. Иә. Еще бізде бәрі. Иә, бәрі бар сенде. Мама, ашпайсың. Ағаға айтса, ашып береді. Ағаға ашпайсың. Мама, мен. Осыдан жемей көр, таяқ жейсің. Ол ащы ғой. Анау төгіледі, қазір төгіледі. А, төгілмейді екен. Жоқ, не бұл? Мен деген ішім пысып кетті. Мама. Сонымен, 24 сағат ваннада деген видеомыз бітті. Пока деңдер онда. Пока. Короче, достар, видео бітсе де, бұлар 24 сағат ваннада отыратын болады. Просто мен андай ішім пысып кетті мына ваннада отыра беріп бұлармен бірге. Өздері отырады енді. Иә? Анашым, Ау. мен қазір шығамын. Аха. Ішім пысып кетті. Телевизор көрінеді. Ондай болмайды. О! Ose ұтылады. Иә, ұтылады. Мам, ұтылған екен. Бір сағаттың алып жеймін. Пожалуйста. Көреміз. Ау? Достар, балаға қазір ұтыла салам. Ұтыла саласың ба? Ішің пісіп кетті ма сенің? Ой, ой. Аликоштың іші пыспады ой, потому что телефон көріп жатыр. Расул өзінің чупа-чупсымен әлек болып жатыр. Муслим ғана іші пысып кетті. Достар, шыға салайын ба? Шыға саласың ба? Шықсаң, бірақ ұтыласың. Бірақ чипсіңді алып кетемін. Чипсыңды алып кетесің ба? Бола ма, Аликош? Не дейсіз? Брат. Бола ма? Жоқ, сен сонда да шыдап көр, Муслим, может, отыратын шығарсың. Қазір ана Расулбай суды ашып жіберсе, барлықтарың су боласыңдар. Шемей. Мақұл, онда достарына пока деңдер. Пока, достар. Иә, если сендерге видеомыз ұнаса, бізге лайк басып, каналға тіркеліп кетіңдер. Пока. Пока.